Облыс әкімі Түрекені ауылында екі адам улы газбен уланған оқиға орнына барып, қайғылы жағдайдың себебін анықтауға тырысты. Осыған дейін белгілі болғандай 65 жастағы зейнеткерлер Бәйтерек ауданындағы жекеменшік үйінде улы газбен уланған болатын. Сол жерде қаза болған Контрасгаз аймақ акционерлік қоғамының мамандарының айтуынша, оқыс оқиғаның орын алуының бірнеше себептері болған. Толғарақ алдағы бейнеқатарда. Атап айтсақ, Ресейдегі газ құбырының апатына байланысты газ қысымының төмендеуі, қатты аяз, электр қуатының үзілуі. Сондай-ақ үйді жөндеуден кейін газ беруді автоматты түрде өшіретін сенсор бөлшектенгені белгілі болды. Нәтижесінде түтін мұржасында мұз кептелісі пайда болып, улы газ тұрғын үйде тараған. Өңір басшысы қайтыс болған ерлі зайыптылардың жақындары мен туыстарына көңіл айтып, қайғылы оқиғаның нақты себептерін анықтауды, сондай-ақ қаза тапқандардың отбасына көмек көрсетуді тапсырды. Тұрғындар болса, ауылда коммуналдық жүйелерде көптеген мәселелердің бар екенін айтты. Әсіресе электр желілеріндегі ақау ауа райына байланысты жиі тіркеледі екен. Берілген кезден бастап, әлі күнге шейін бізде газ, свет мәселесі дұрыс шешілмей жатыр. Свет болса, күн аратпа сөнеді, және де газ мүлдем жоқ. Біздер қазір 30-40 шақты үй бармыз, соны қазір қысқы уақытта тек қана бір 10 шақтысы тұрып жатырмыз, светпен, сосын отынмен жағып. Светтің өзі өте қымбатқа шығады, ол бізге тиімсіз. Өзекті мәселе мына электроэнергия мәселесі болып тұр, свет линиясы. Бұл әңгіме деген 2000 жылдары подстанция салынады деген әңгіме басталып еді, соған сол подстанция салынбай қалды. Соның зардабын біздер осы ауылдың тұрғындары шегіп отырмыз. Ауылдық округ әкімі РЭК маманымен бірге электроэнергиясымен ұялы байланыстардың ажырау себебін зерттеді. Тексеру қорытындысы және осындай жазатайым оқиғаларды азайту бойынша қажетті шаралар жақын арада облыс әкімдігінде қаралатын болады. Набережный көшесі 88 жеке тұрған үйінде үй газ жабдығының ақылы нәтижесінде табиғи газбен уланып, оқиға орнында үй иелері 1956 жылы туылған ер адам мен әйел адам қайтыс болды. Аталған факті бойынша материал Бәйтерек аудандық полиция бөліміне жолданды. Тұрғындардың сөзіне қарағанда, әйелі диванда отырған жерінде жан тапсырса, күйеуі сыртқа еске жете алмай қалған. Ал ауылдықтар болса, қайғылы оқиғаға себеп 23-24 ақпан күндері жарықтың ажырауы болуы мүмкін деп болжам жасайды. Айнұр Төлеуғалиқызы, Манарбек Кушалиев, Александр Грабарев, ТДК-42 телеарнасы.